1996 жылы пединститут пен инженерлік құрылыс институты қосылған уақыттан бері осы 25 жыл уақыт өтті. Содан бері жұмыс істеп келемін. Кезінде Қарағанды училищесінде кітапханасы мамандығын бітірген. Онымен қатар Алматыдағы Орталық Азия университетіндегі осы кітапханасы библиограф мамандығын бітірген. Бұл мамандық өзіме ұнайды. Қазіргі таңда сирек кітаптар қолжазбалар бөлімінде басшы болып жұмыс істеймін. Бұл қорда көптеген ғалымдарымыздың қолжазбалары жинақталған. Бұлардың өзі біздің құндылықтарымыз болып табылады. Көптеген оқырмандарымыз осы сирек кітаптар қолжазбалар қорынан әдебиеттануға, тарихқа қатысты қорларды өздерінің дипломдық жұмыстары болсын, ғылым іздену жұмыстары болсын көптеп кеп пайдаланады. Күнделікті жұмысымыз оқырмандарға қызмет көрсету. Қазіргі таңда бізде оқырмандарымыздың көбі магистранттар, докторанттар, өзіміздің ғалымдарымыз келеді ғой, бірақ бұл жерде кітап үйге берілмейді, оқу залы ретінде осында отырып пайдаланады. Келген оқырмандарға мен өзім сұраған затын тауып бермей жібере алмаймын, таба алмай кетсе мен өзіме сол ауыр жүк болып тұрады. Сұраған заттарын тауып беруге тырысамын.